Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалаумалейкум аға. Армысыздар ағайындар. Ассалаумалейкум, құрметті көрермен. Аға, маған бір рас адамдар хабарласады. Сізге бата алмайды ғой деймін айтуға. Бірақ маған хабарласып әңгіме айтады да. Жаз жібереді жаңағы. Сол өзім бір замандасым ау деймін, жаз жіберген. Түгеге айтыңызшы деген сияқты бір әңгіме айтып отырды. Саясатқа немене кірісе береді, саясатқа кіріспей ақ қойсын. Өзінің жаңағы рухани жағдайымен айта бермей ме, адамдарды қалай емдейді, рухани қалай оятады деген сияқты, осы жағы неге қозғамайды, неге саясатқа кіріседі деген сияқты әңгіме айтады да. Бірақ кезінде деген айтылды ғой аға, саясатқа дін кіріспейді, религия отдельная, государство отдельное деген әңгіме болды. Сонымен келдік, соның қазір нәтижесін жеп жатырмыз. Осы туралы не айтасыз аға? Енді жалпы бұл мемлекет деген өзінше айтқанда тұтастай бәрін алғанда бір семья да. Әрине. Сенің семьяңда әртүрлі ұлттан құралған, әртүрлі ұлттан өзің сенің семьяң бар. Сол сенің семьяның от, сол үлкен бір семьяның басшысың. Солай ғой енді. Сол басшылығында сол сенің семьяның болашақ тағдыры, сол сенің сол болашағы, бүгіні, кешегісі бәрін алғанда сенің мына бағдарменен өмір сүру керек. Егер де ол сенің семьяң саған қарсы болып жатса, үйде берекет кетеді, әйелің қарсы болса, көріп отырсың ғой. Я балдарың сені айтқан істемесе, сенің мына берген бағытың, мына рухани бір тәлім тәрбиеңе қарама-қарсы болса, кейін бәрі ол семья болмайды, ол бөлек-бөлек бұлшық болып кетеді. Бір-бірінің бағыттары қосылмайды. Сол сияқты енді сенің адалдығың, әділдігің былай істеген амалыңа байланысты, сол сенің берекеті соған байланысты болады да. Яғни бізде қазіргі жағдайда, осындай жағдайда біз мына әлемнің білімін алып, оның ішіне теріс ойларды салып алып, біз мына тұрмыстық тіршілікті тек қана сол бақыттылыққа жеткізеді деп, біз мына рухани екінші жағын тастап кеттік те, содан кейін барып енді осында келді, мына біз мемлекет болып өзімізше туымызды көтерген кезде Қайрат Лама Шарипті дін істері бастығы қойды да, ол айтты, біз Европаша енді өмір сүреміз, дін деген саясаттан бөлек деді. Мен сол кезде жазған, мінекей мынау, бұл осы құртады. Бір сөзің өзі, қазір бір жаман сөз айтсаң сен, боғауыз айтсаң, соның өзі көбейеді өзің. Көзеу көбейеді да, ақырында сол өзіңе тіл көздеп жабысады, ауру болып кіреді. Қазіргі біздің қоғамдағы болатқан осындай, бүкіл біздің қоғамымыз жамандықты көбейтуге жұмыс істеп кетті да. Ол қандай? Барлық ақпараттық жүйенің бір әлемнен бүкіл алтын анауда жақсын сүйте-сүйте болды да, бізде анау іштімізге бәріне қорқыныш кіріп алды, сонан ұғымымыз қысқарды. Қазір біз мына дүниеден басқа, мына күнделікті өмір сүруден басқа, мына әлемге салыстырып одан басқа нәрсені жоқ деп ойлаймыз. Ондай болу мүмкін емес. Кәлімде қазір қандай жағдай болып жатыр, онан артық ештеме болмайды. Я біз біреу әйтеу, бізден біреу артық болса, бір жағынан соған дереу ұқсауымыз керек. Осындай ғана біз сонымен бірге, жалпы мына діннің не екенін қазір біздің мына мазхабшылар да білмейді. Діннің не екенін тарихатшылар да білмейді. Діннің не екенін түсіндіретін, бұл дін деген енді сөзден пайда болады ғой енді. Діннің не екенін біздің түсіндіретін қазір үлкендеріміз жоқ. Ғылым мектебі Қазақта жоқ, сонан кейін жаңағыдай айту ол заңдылық. Осы жаңағы дін бөлек, саясат, мемлекет бөлек деген зат, ол деген жаңағы жан бөлек, тән бөлек. Иә, енді сен мысалы, сен енді сол айтып қой, семьясы от, сенің Алла Тағала сенің отбасыңа, семьяңа тағдырын жазбаса, тағдыр белгілі бір. Сен қоғамда бірсен, ана балаң бір инженер болу керек, бір балаң бір белгілі бір қоғамда орын алу керек. Сендегі кірпіш дүниеде тетігін тап. Яғни біз осы дүниеде біз орнымыз тауымыз керек та, баланы несін өсіріп жатырмыз? Сол балдар өзін орын тауып, сол өзінен де сол жоғары ұрпақ дәрілдеу керек. Біздің қателігіміз неде тұр? Біз балдарымызды өзімізге ұқсатқымыз келеді та. Біздің кенген қиындығымыз көрмесін, біздің балаларымыз тек қана бір тәтті өмір сүрсе екен, бір тыныш өмір сүрсе екен дейміз да. Бірақ біздің олдың алдындағы болашақта не күтіп тұрған, ол сол қиындықтарға төзімді қылып тәрбие бізде жоқ, яғни дін жоқ. Дін деген не? Дін деген адамдықты қалыптастырудың Алла Тағаланың берген үкім аяттары. Дін деген сол, біз адамдық. Егер де біздің
қазіргі қолбатқан зауыттарымыз, бүкіл салбатқан дәрселеріміз, шарбатқан заттарымыз, осылардың бәрі адамдықты жойға қызмет ететін болса, онда не керегі бар да? Біз дүние қызық қазір, ақшамыз, байлығымыз, біздің жанды өлтіретін болса, біздің ұрпағымыз сона азаятын болса, біз әрі қарай өмір сүрмейтін, өркен жаймайтын болсақ, оның не керегі бар да? Қазір өзің ойлайсың, қазір Еуропа соған келді ғой, діннен ажырады. Бұлардың қазір ойлаулары қысқарып қалғанда, Еуропа діннен ажырады, дін керек емес, саясат бөлек деді. Онан қазір бүкіл Еуропа кішкентай ғана Эфиопияның туған баласын туа алмай жатыр сандық тұрғыда. Әлемнен қазір бала сұрап, бүкіл осы дін керек емес деді. Америка халықтары жалпы мынау көп халықтардың бәрі семіздік дертіне ұшырады. Дін керек емес деді, қазір қарасаң катаклизм дейді да жерінің. Қирап атыр қаншама елдер. Мынау дін керек емес деді, қазір осылардың бәрі мынау жер әлемді апатта болып жатыр. Қазақ ел ғана тып-тыныш, осы Азия мемлекеттері тып-тыныш. Бұл неге бұл? Бұл уақытша ғана бір кішкентай ғана тұрған Алла тағаланың берген тыныс алу екенін оны ұғып жатқан жоқ. Біз қазір сол тынышықты пайдаланып, біз өзімізге өзіміз қарсылық қылып жатырмыз. Сонымен бірге бұнде өзіміздің ата-бабамыздың бізге қалдырған құндылықтары бар. Біз солай ойлануымыз керек та, міне қазіргі біздің ел биліктің Назарбаевтан бастап, мына Тоқаевтардың ақымақтығы ата-бабамыздың қалған құндылықтарын мүлде кәдімгі жарамсыз етіп отыр да. Ар туралы, жан туралы, ең болмаса соның 50% алатын біз мектеп құра алған жоқпыз да. Сол ата-бабалардың құндылықтарын 50% алатын біз ортамыздан бірде бір телевидение жұмыс істеп тұрған жоқ. Бұның бәрін біз шеттің бәрін алып та, есесіне біздің ішкі дүниелеріміздің бәрін қорқынышпен толтырып жатырмыз. Біздің қорықпайтын нәрсеміз қалмады. Соны не деген Ібіліске? Ібіліске Алла тағала мынаны тапсырған екен. Сендер адамдардың оң жағынан, сол жағынан аттылы, жаяулы, яғни еркек, ұрғашы болып кел, әйел бол. Сөйтіп дауысыңмен дүрліктір, оларды үріктір деген да. Міне, Ібіліс қорқыныш арқылы бізді басқарады. Қай жерде егер де біз қорқатын болсақ, демек біз сол салада біз Ібілістің басқаруында тұрмыз. Қазір біздің қорықпайтын нәрсеміз қалмады. Бұның бәрі неге? Сонда бізді хайуан құсап, хайуанды қалай бағады? Егер де хайуан сен ұрып, шамал қорқытып қоймасаң, таяқпен ұрып, қандай не болсын хайуан қорқытып ұстайды да. Қорқытып қоймасаң хайуан саған бағынбай кетеді. Иттің өзінде сен андасында ұрып қоймайтын болсаң, кеттіп қанып қоймайтын болсаң, ит сен бір күні өзің қабады. Тамақ береді. Құтырып кетеді. Міне қазір ол өйткен мал ғой енді. Сондықтан қазір қазақ халқы қазір шында біз малдық деңгейге түстік. Ғылымсыз адам хайуан деген. Мал болғаннан кейін бізді осындай қорқытып басқару болып біздің қазіргі ел мүлікке қолайлы болып тұр. Өйткені Ібіліске солай. Ібіліске қолайлы. Ел мүлік Ібілістің қызметшісі болып тұр ғой. Қазіргі біздегі міне ең осы замандағы ең бізге халыққа ыңғайлы, қолайлы, осы біздің демізді тыныштығымыз сақтау үшін Тоқаевтан артық президент жоқ. Себебі неге? Халық екі жүзді. Халық әбден малданған. Халық қайда баратқан білмейді. Қазір біз мына өзімізді, мына жағымыз тұрған айдақар, мына жағымыз тұрған анау айыл, осылардың қақпаны, олардың енді бәрі дейміз қой, енді соның ішіндегі зұлымдарының, солардың пайларының қақпанына біз өз қазақ халқын соны ұстап беруге қызмет жасап жатырмыз Әбілғазиевтен бастап. Неге? Біз қазір берекеміз, бірлігіміз кететін болса, сол ашуға көп беретін біз мына қара қуаттарды өндіре береміз, өндіре береміз. Осындай қара қуаттарды өндіріп таратушы қазір біздің арамыз топтада отыр. Қорқыныш. Ана Қытай деген бұзауды үйтіп жатыр. Қытай деген ана балдарды сабап жатыр. Қытай деген үйтіп жатыр. Сонда оның ақ мақсаты не? Яғни Қытай дегенді бізге қорқыныш қылған, қорыққан сайын біз Қытайдан қорыққан сайын біз төмендей береміз, соларға жалғана береміз. Қытайлана береміз өзіміз. Міне осы саясат біздің арамызда Қытайдың жүрген тыңшылар ұйымдастырып жатыр. Соған қызметке қазір қазақтың ана бүкіл дестіріп жатыр. Бұл неден? Бұл кезде қазір Тоқаевтың ұстап жатқан саясат 200 жылдығы соң ақпаратта қазақты рухтандыратын, қазақи рух беретін бізде жүйе жоқ. Біз ата жолын біз ғана айтып жатырмыз да. Бар қалғанның бәрі қорқыныш. Мына масхаб деген қорқыныш салады. Сен өйтіп қылмасаң ширксіп кеттің, серк қосып кеттің, Құран жатта болмасаң бәрі тек намаз оқысаң да тып тыныш болады. Міне бәрі қорқыныш. Масхабқа жолап кетсең қорқыныш кәзім салып қойған. Ана жерің өйтіп қалдым, мына жерің өйтіп қалды. Тарихатқа жолатсаң сен піріңнің айтқанын істемесең, қолыңды бермесең, піріңге қарап отырмасаң болды, ол да қорқыныш. Мінекей дін дегеніміздің өзі осындай азғындыққа, біреуі қара қарғыға, біреуі ала қарғыға айналдырады.
Міне осындай жағдайда не керек? Бұл жерде жағдайда біз ғана аз ғана топ қаз осыны күресіп жатырмыз. Қалай да ақты көбейту керек. Ақ қой, яғни жерден біз қуат алмайтын болсаң, жерден жанды көбейту керек. Иә, ақ арқылы жан көбейеді. Ақтың екі түрлі бар. Біреуі ақ тебетін қарама-қарсылыққа, яғни ол Алла Тағалалық ақ, ол ештемені өзіне тек Аллалық болмыстан басқаны жолатпайды. Екінші біздің жанымыз бар. Біздің жанымызға бәрі тартыла береді. Керегіміз қарада бәрі тартыла береді. Сондықтан істеу керек. Біз жанымыздыға соны сақтауысын, жанымыздың ағын сақтауысын, біз киінуіміз керек. Сыртымызға ар сауытын алуымыз керек. Ар сауытын өз ақ сауыт деп соны Шәкәрім атамыз деген. Атадан қалған ақ сауыт арамға әбден былғанды деп, Шәкәрім атамыздың кезінде де сондай ар сауытын жоғалтқан қазаққа айналамыз. Қазір мүлде ар сауытын жоғалтып алдық та, ар сауыт бірінші мына бас киімнен басталады та. Егер де бас киім сен миыңды, басыңды қорғамайтын болсаң, сенің миың жұмыс істемейді, таза ақыл жалғанбайсың. Сен мынау тек мына кеңістіктегі ақпаратпен жұмыс істейсің, сенің миың ауырмайды ешқашан да. Мен неге ұнайды? Саған оған қорқыныш кіріп жатты да, сол қандай қорқыныш, соның соңында қазір осында ұйымдастырып жатқандар көп. Біз ел билікке қарсы тұрамыз да, осы аударып тастаймыз, төңкеріп тастаймыз, бұның бәрі Қытайды кіргізіп жатыр деп. Бәрібір сен ел билікті төңкере бер, сен онан сайын төмендейсің, Қытайға қайта өзің қақпаң ұстап бересің. Бірақ бұл ақымақтар оны түсініп жатқан жоқ. Өйткені неге? Оларда дін жоқ. Дін жоғалып кеткен. Міне жаңағы айтып отқан дін саясатқа араласамын еттен сол жігіттің өзінде дін төмендеп кеткен. Яғни нәсілдік тұрғыда ол қорқыныш төмендеп кеткен. Қазақтың діні қажырлық. Мына Қабанбай батыр 300 мың Қытай келе жатыр екен да қаптап. Соны жотаның басына қарап тұрған ғой жоғарыдан. Соны Абылай хан қарап тұрды. Ой Қабанбай, не ойланып тұрсың депті да. Не ойлап тұрсың депті. Сонда Қабанбай батыр деді, мынаның бәрін қайда көмеміз деп тұрмын деп. Мынаның бәрін қайда көмеміз деп. Қорқыныш жоқ қой. Қорқыныш жоқ қой. Міне, қазақтың міне ұрқы сондай болған. Сонда қазір енді сол қандар сол жерде қаншама Қытай қалып, бұл жерде орыс та бәрі де көміліп жатыр. Сол қандар тіріліп жатыр. Сол қандарға жалғануға қазір өзіміздің ел билігіміз, мына білімді қауымымыз, мына осы барлығы діншіміз соған қызмет жасап жатыр. Қазақ халқы, ана біздің ұрпақтарымыз қарайда жоңғарлық нәсілге төмендеу керек. Біздегі ана төмен осы бұрынғы өзіміздің сен комсомолс неге талқан жейсің деп кәдімгі азғындаған өзіміздің арамызда белсенділер, олардың да қаны оянып жатыр. Сол кәл белсенділер өзінің арамызда қайттан шығып жатыр. Мынау латын таңбасыменен қазір арпалыс болып жатыр. Міне Тоқаевтың екі жүздігі. Бұдан латын таңбасынан мына дусан деген жынға жалғанады. Яғни ол жынға жалғанды ма? Ол жүйе жұмыс істеп тұр. Яғни онда қорқыныш болады, онда мынау оларды қалай отынады? Тырнақ астынан кіргіз дейді да. Оларда мына жоғарыға ұмтылу деген жоқ. Деген дусан деген сосын бұнда дусанжының бірінесі көзде балаларда, ұрпақтарда қазір мына латын таңбасын оқытқан сайын ана көз ауыр көп пайда болады. Көз соқырлар көп бола болады. Қазір осы міне ертең бұл уақыт келе жатыр, кезең келе жатыр. Мына латын таңбасын ұйымдастырушыларға, ұрпақтарына соқыр дерті келеді. Соқыр боп ұрпақтары немерелері туа бастайтыны. Өздерінде мінекі соқырлық пайда болады. Бұның бәрі Құдайдың жазы дайын тұр ғой, ескертті ғой. Екіншіден мына оп еп деп бізден орыстан атыңды қазақшала деп мына деребе деген жынға байлап қойып отыр. Деребе? Деребе деген жын. Бұның өзі қазір біздің сонда ана өзіміздің күнәлік болмыстарға төменгі нәрсе. Сен атыңды мысалы қазір Айгүл Орынбек дейді, Айгүл Қоқай дейді әйел адам. Ана еркек қанын қосып жазып жатыр да. Орынбек деген өмірден өткен бір алғаш болуы мүмкін. Қоқай деген өмірден өткен бір қарақшы болуы мүмкін, зұлым мүмкін. Сол маған жалғанып тұр да. Өйткені егер де Айгүл Орынбек қызы Орынбекова болса, ол кезде ол есімге айналады. Сонан кейін қазір мынау Назарбаевтың көп мынау саясатының бәрі айналып келген әбілістің жобасы. Әбілісің жомас, өнемі сол қамен сол жағын іздейтін да, егер де Назарбаев бірдеме ұранды не алса, мен екінші жағын іздейтінім. Мынау шында қарасаң Құраннан тауып аласың. Сонда мына қаз 100 есім дегеннің өзі Аллаға ортақ қосу. Қазір біз 100 есімменен, яғни 100 адамды тәңір қылып, сендер сол арқылы рухани жаңасын, яғни қуат сонан аласыңдар деп отыр. Қуатты Құдай береді. Сондай болу керек дейді. Иә, болу керек дейді. Есім деген ол Құранда тұр. Алла мықты есімдермен сендер бекітеді деген. Алланың 99 есім дейді ғой.
ол көркем сенің қасиетің, ол ақыретпен де жалғанғанды, сонда кезде сенің әкең жәннатқа кірсе, аты есімге айналады. Оған дейін ат болады. Ат. Дозақта болатын болса, дозақта есім болмайды. Ол ат болады мінекей. Осыны Құранға ортақ қосуды ұйымдастырып, қазір соны халықтың өз ақшасыменен өзін сол тозаққа сүйреуге қазір қызмет жасап отыр. Міне бұл. Екіншіден, қара енді, дін дегеніміз не? Шәкәрім атамыз айтып кеткен, да? Дін, бұл қиямет шын, ұждан дұрыс, дін хақиқат деген. Дін дегеніміз қазақта айтады, дін аман келдің бе дейді. Біздің амандығымыз. Біздің амандығымыз үш нәрседен тұрады. Ол, мына дініміздің ол қияметтен тұрады. Қиямет неден тұр? Біздің тағдырымыздағы, біздің өліміміз қанша рет біз рухани өліміміз керек, немесе ажалымыз. Ажалымыз, бұл біздің өліміміз, бұл қияметіміз ғой. Әркімнің өзі, сенің өмірге мына өлімнен пайда боласың. Ол қиямет. Қиямет жағдайда сен анаңның ішінен шығып қайтасың. Сол қайттан қиямет қарай бара жатсың. Қиямет шын. Сен өлесің, ол сенің қияметің. Өткен сен Алланың алдында сұраққа тұрасың. Сен тозаққа барасың ба? Сен қандай нәрсесің? Ол сен қияметтен өтесің мінекей. Қияметсіз тіршілік жоқ. Сол сияқты мемлекеттің де өзінің белгілі бір замандарға қияметі бар. Ұждан дұрыс дейді. Яғни біздің барлық біздің ақылымыз, ойымыз, біздің адамдығымыз барлығы келеді де, ұжданға кеп тіреледі де. Ұждан дұрыс. Ұждан, яғни сол ұждан дұрыстыққа келмей, біз адамдық ешқашанда адамдық пайда болмайды. Мінекей. Ал енді үшінші нәрсе бар, ол не енді? Шындық. Яғни ол Құдайдың барлығы. Құдай бар, ұждан дұрыс, қиямет шын. Енді Құдайдың барлығы дегеніміз не? Қазіргі біздің бүкіл қазір өмір сүріп жатқандағы қазір осы ақпараттар тарқаған, мынау Құдайдан қорқытып жатқан, мынау оптыменен алып тастады деп жатқан осылардың бәрі Құдайдың барлығына қарсылық. Олар үшін Құдай жоқ. Олар үшін не істейді? Біз өзіміз іздейміз дейді. Қазір саясат міне дін саясаттан бөлек дегеннің өзі, мысалы енді ел билікте Құдай болмау керек. Дін жоқ қой енді. Дін саясаттан, яғни ел билеушілер Құдайдан бөлік деп отыр. Олар өздері Құдай деп отыр ғой, солай ғой. Жан бөлек, тән бөлек. Иә, енді ол жоқ, енді біз Құдайсыз өмір сүре алмаймыз ғой. Құдайдан жанды алдық. Біз Құдай біздің ішімізде тұр ғой. Біз өзіміздің ішімізде Құдайды бөлік деп тұрсақ, біз не боламыз? Хайуанға айналдық қой. Енді қазір айтып отыр, ел билік деген Құдайдан бөлік. Яғни олар басқа өздерінше тәңір. Олар Құдайды да басқарады деп отыр. Сондықтан дін істерін болып қойды. Қазір Құдайды басқарамыз деп отыр. Міне, Құдайдың барлығы, енді біз Құдайдың барлығын қайдан іздейміз? Құдайдың барлығын, егер біз ұжданымыз дұрыс болған кезде, біз қиямет шын деп мойындайтын болсақ, міне өлімнің қақтығына, өлетінімізге, біздің соны сұралатынымызға, біздің дозаққа түсетінімізге, біздің ауыратынымыз, біздің мына осы барлық Құдайдан деп білетін болсақ, біз Құдайдың барлығын тани бастаймыз. Құдайдың барлығы қаяқта тұр? Құдайдың барлығы оның хикметінде тұр, біздің ақылымыз жетпейтін нәрселерде тұр. Сондықтан біз ақылымыз жетпейтін нәрселерді сол Құдайдың барлығын мына біз дәлел ретінде сол Құдайдың барлығы не? Қазақта әруақ. Құдайдың барлығын мына әруақ арқылы көреді. Құдайдың құдірет қолы ғой. Біз соны Құранда ашықтан ашық деп тұрған Құдайдың барлығы біз деген. Міне. Құдай бар ма? Ол біз. Біз сендерді жараттық, біз сендерге несібе береміз, біз сендерге азап береміз, біз сендерді өмірге қайта келтіреміз деп отыр. Біз сендерге барлық тағдырларыңды сендерге жол көрсетеміз деп отыр. Құдай бәрі дегенге келмей ме осы? Сөйтіп Құдай деген неге? Құдай дегенді біз кән Алла бір дейді ғой. Алла бір және бәрі. Бір деген сөз ең көп, ең бір-біріне ұқсас нәрселерді бір дейді. Яғни бір сан ең көп нәрсе. Яғни біз сол құдайлық сипатқа айналған кезде бірге айналамыз. Яғни өзіміздің есіміз бар, сен Айболат, мен Тоқбергенмін, бірақ біздің бәріміз бір. Бір тұтас, яғни құдайлық сипатты құраймыз. Яғни жәннаттықтардың бәрі бір. Періште бол, бірақ сөз. Періштеге айналдың ба, сен бірсің. Өйткені сен енді тек қана, сенде енді дін жоқ. Періштеде дін болмайды. Періштеде тікелей Алланың үкімін орындаушылар болады. Алланың үкімі деген не? Алланың үкімі сол бұйырып қойған барлық өзінің сипаты. Яғни
көрсетті. Сен Алланың сені жерге жаратты. Сен жақсыны да көрдің, жаманы да көрдің, сүйтіп алып, сүйтіп сол Алланың саған берген өзіңді таныдың. Алланың өзі сен өзіңде тұр мінекей. Сен өзің таның, сен неге өмірге, не үшін келдің, сүйтіп барып, сен сүйтіп құдайлық болмысқа айналдың ғой. Яғни сен енді жамандықтардың бәрін, қарсылықтардың белгі өттің. Яғни сен енді сол аққа айналдың, сол ақ сенде енді ол ана жамандықтар ешқашанда қабылдамайды. Яғни сенде иммунитет тұр құдайлық. Сен сондай аққа айналдың, Алланың бірісің. Бір болдың ба, сен сол өз дәрежең, саналық дәрежең, сен өз дәрежең түрде сол періште сон қызмет істедің. Сен осы мына мамандықты меңгердің, кәсіпті меңгердің, неше түрлі меңгердің. Сен сол өзіңнен өмірден өткен сол ізіңмен соның ішінде ең тазасымен сен бірге айналдың да, сен сол тазасын енді сол аманатқа беруші боласың.